Қайырлы күн баршаларыңызға. Бүгін сіздермен осындай өте дәмді, тәтті, шығыс елінің тәттісін гата дайындап көрсететін боламын. Өте қарапайым, ас үйде табылатын заттармен ғана жасалатын тәтті. Менімен бірге жасап көруге кеңес беремін. Видеоны соңына дейін көріп, менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыз. Қамырына қажетті заттар: електен өткізілген ұн, сары май. Сары майымызды алдын ала мен морозильникте сақтадым. Морозильниктен шығарған сары майымыз осылай қатты болып, ұнға араластырып отырып, теркадан өткізіп аламыз, жақсылап. Ұн мен сары майымызды жақсылап біріктіріп, ас содасын саламыз, жарты шай қасық, бір жұмыртқа және де қаймағымызды саламыз. Осы массалардың барлығын жақсылап араластырып, қамыр дайындаймыз. Қамырымыз өте әдемі болып осылай иленеді. Дайын болған қамырымызды жарты сағатқа тоңазытқышқа, салафанға салып қойып қоямыз. Қамырымызды жарты сағатқа тоңазытқышқа жібердік. Оған дейін қамырдың ішіне салатын салмамызды жақсылап блендерлеп дайындап аламыз. Осылай жаңғақ пен қантты жақсылап блендерлеп алып, екеуін жақсылап араластырып, қамырымыздың ішіне салуға дайындап қоямыз. Қамырымыз осылай әдемі болып дайын болды. Осы қамырымызды екі бөлікке бөліп, зуалар жасап, жақсылап жайып аламыз. Қамырымыздың ортасына ұн сеуіп отырып, жақсылап орташа қалыңдықта жайып аламыз. Қамырымызды осындай жұқалықта жайып алдым. Ортасына бөлме температурасындағы сары майымызды жақсылап жағып шығамыз. Ішіне алдын ала блендерден өткізіп алған қант пен жаңғақты жақсылап салып, бір келкі етіп жайып алып, қамырымызды орап, пісіруге дайындаймыз.
Екінші қамырымызды да дәл осындай орташа қалыңдықта жайып, ортасына сары майымызды жағып, жаңғақ пен қантты салып, жақсылап ішіне жайып шығып, қамырымызды орап дайындап аламыз. Дайын болған қамырымызға жұмыртқаның сарысын жақсылап жағып шығамыз. Мен қамырымызды екі түрлі бөлікте бөліп шықтым. Бірінші бөлігін осылай самса тәріздес етіп бөліп шықтым. Екінші қамырымызға да дәл осылай видеодағыдай жұмыртқаның сарысын жақсылап жағып шығып, төрт бұрышты етіп кесіп дайындап алдым. Дайын болған гаталарымызды алдын ала қызып тұрған пеште 160 градуста 25-30 минут пісіріп аламыз. Шаймен, бестің шайымен ішкенге өте тәтті, өте тамаша болып шығады. Міндетті түрде үйдегі балаларыңызға, ата-апаларыңызға дайындап беруге кеңес беремін. Мені жоғалтып алмау үшін, менің келесі видеоларымды жіберіп алмас үшін, міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін баса кетуді ұмытпаңыз. Сіздермен болған Гүлманат, келесі кездескенше.